Жуалы ауданындағы Нұрлыкент ауылында жаңа спорт кешені пайдалануға берілді. Ауыл балалары енді заманауи залда жаттығып, спорттық шеберлігін шыңдай алады. Жалпы құны 456 миллион теңгеге жуық нысанда әмбебап спорт залы, киім ауыстыратын және душ бөлмелері бар. Бүгін өңір басшысы ауылға арнайы барып, спорт кешенінің лентасын салтанатты түрде қиды. Жаңа спорт залында балалардың жаттығуға деген қызығушылығы ерекше, кең әрі заманауи нысанда алғашқы жаттығуда басталып кетті. Спорт нысанының құрылысына мемлекет қазынасынан 455 миллион 951 мың теңге бөлінген. Жаңа залда бір ауысымда 15 адам спортпен шұғылдана алады. Нысанның ашылу салтанатына қатысқан аймақ басшысы жаңа спорт нысанының ашылуымен құттықтап, жас спортшыларға доптар табыстады. Олардың спорттағы жетістіктеріне де сәттілік тіледі. Бұл нысан жастар күні қарсаңында ел игілігіне пайдалануға беріліп отыр. Жастар елдің ертеңі ғана емес, бүгінгі күннің де қозғаушы күші. Біз жастарға сенім артып қана қоймай, олардың өз қабілетін көрсетуіне нақты мүмкіндік беруіміз керек. Бүгін біз сол мүмкіндіктің бірін жасап отырық. Жастарымыз осы жерде шынығып, спортпен айналысып, достықпен командалық рухты қалыптастырып, үлкен жеңістерге ұмтылсын. Бүгінде жамбылдықтардың 44,8% дене шынықтырумен тұрақты түрде айналысады. Өңірде бұқаралық спортты дамытуға мүмкіндік беретін 2465 спорт нысаны жұмыс істеп тұр. Биыл спорт саласын дамытуға 19 миллиард 300 миллион теңге бағытталған. Әулиеата өңірі қазақ спортына талай дарабоз спортшы сыйлаған қасиетті мекен. Олимпиада чемпиондары Жақсылық Шкемпіров, Ермахан Ыбырайымов, Бақтияр Артаев сынды саңлақтар осы топырақтан түлеп ұшқан. Ендігі мақсат даңқты спортшылардың ізін кейінгі буынға жалғап, жас спортшылардың биік белестерді бағындыруына мүмкіндік жасау. Жаңа спорт кешенінен талай спортшы шығып, ауылымыздың, ауданымыздың, облысымыздың, тіпті еліміздің намысын қорғайтын спортшылар шығатынына сенемін. Бізге осындай мүмкіндік жасап отырған ел ағаларына алғысымызды айтамыз. Жаңа спорт кешені құтты болсын. Айта кетейік, Жамбыл облысында спортты дамытуға ерекше басымдық беріліп отыр. Өткен жылы өңірде 10 спорт нысаны ел игілігіне берілсе, биыл тағы 12 нысанды пайдалануға беру жоспарланған. Ауыл спортын дамыту бағытындағы жоспарда ауқымда 2026 жылдың соңына дейін облыстағы 62 елді мекен заманауи кіші футбол алаңдарымен қамтылуы тиіс. Қазірдің өзінде оның жетеуі пайдалануға берілсе, тағы 5 елді мекенде құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр. Махаббат Құсайын, Аңсар Тілепберген, Эльдар Түстікбай, Қордай 24 Ньюс.